құрметті қала тұрғындары, биыл бүкіл халық болып қастерлі тәуелсіздігіміздің 30 жылдығын атап өттік. 30 жылда ауданның экономикалық көрсеткіштері айтарлықтай жоғарылады. Еңбекші ауданының аумағы 20600 гектарды құрап, халық саны 300 мыңнан асты. Жеке капиталға бағытталған инвестиция көлемі 18 есеге көбейді. Аудандағы белсенді шағын және орта бизнес субъектілері саны жылдан жылға артып келеді. Атап айтатын болсақ, бүгінде 27 ірі, 64 орта, 6 мыңнан аса шағын кәсіпорындар мен 13 мыңнан аса жеке кәсіпорындар бар. Еңбекші ауданында 2 индустриалды аймақ, 1 арнайы экономикалық аймақ ашылған. Онда 130-дан аса жоба жүзеге асырылып, 10 мыңнан астам жұмыс орындары құрылды. Береке бастауы тынымсыз еңбек нәтижесін берді. Кәсіпорындардың табысы ұлғайып, отандық өнімдер алыс және шетелдерге экспортталуда. Бүгінде 306 гектар жер алқабында жұлдыз жаңа индустриалды аймағы құру бойынша жұмыстар жүруде. Тәуелсіздіктің арқасында аудан тарихында бұрын-соңды болмаған игілікті істер атқарылып, халықтың әл-ауқаты жақсарды. Әлеуметтік нысандардың қатары көбейіп, ауданда жаңа келбетті ғимараттар бой көтерді. Мектептердің саны 27-тен 42-ке, балабақшаның саны 25-тен 93-ке дейін артты. Соңғы 30 жылда Еламан, Ұлағат, Тараз, Солтүстік Шығыс жаңа шағын аудандары пайда болды. Аудандағы көпқабатты тұрғын үйлердің саны 630-ға, жеке тұрғын үйлердің саны 42 мыңға көбейді. Аудан аумағындағы 35 шағын аудандар мен тұрғын алаптардың халықтың көп шоғырланған негізгі бөлігінде инженерлік инфрақұрылыммен қамтылған. Атап айтатын болсақ, ауыз сумен 94.4%-ға, электр жарығымен 96.5%-ға, табиғи газбен 97%-ға, кар жүйесімен 57%-ға қамтылды. Ағымдағы жылы 4 магистралдық және 23 қалаішілік көшелерге орташа жөндеу жұмыстары жүргізді. Алдағы уақытта да аталған жұмыстарды өз жалғасын тауып, Еңбекші ауданының тұрғындарына жайлы орта қалыптастыру мақсатында аянбай еңбек етеміз. Құрметті қала тұрғындары, сіздерді 40 келген 2022 жылы жаңа жыл мерекесімен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық, шаңырақтарыңызға шаттық, елімізге тыныштық тілеймін. Жаңа жыл құтты болсын!